Бүгінгі күні мемлекеттік тілдің қолданыс аясы қоғамда көңіл көншітпейді көп азаматтарды. Ол бүгінгі күні айтылып та, жазылып та жүр. Жалпақтың, қазақтың жалпақ сөзімен айтқанда ауруын жасырған үліт деген сөз. Сол айтпақшы, бұл мәселені біз көтеріп, шешпесек, ертең бұл үлкен мәселе болып кетуі мүмкін. Сондықтан мені қарасаңыздар, тағы да заңға жүгінетін болсақ, қылмыстық істер жүргізудің 30-шы бабы, азаматтық істер жүргізудің 14-шы бабында да бұл мәселе нақтыланған. Қазақстан Республикасында сот істері мемлекеттік тілде жүргізіледі. Ал қажет болған жағдайда ғана жаңағы басқа тілде де жүргізіледі. Ал енді қылмыстық істерге келетін болсақ, бұл жерде тілді ауыстырады. Мемлекеттік тілде жүргізу мүмкін болмаса, тараптардың көбісі жаңағы мемлекеттік тілді меңгермеген болмаса, оның ішінде сотталушы, айыпталушы, жаңағы жәбірленушілердің барлығы іске қатысушы тұлғалардың мемлекеттік тілді меңгермесе, бұл жерде жаңағы тергеушінің уәжді қаулысымен ауыстырылады деген. Бұл жерде бір мәселе бар бүгінгі күні. Осы азаматтардың мемлекеттік тілді білмегендігіне байланысты, бұл жерде де ұлтжанды азаматтар болса ауыстырмай іс жүргізу тілін жаңағы алдыңғы бірінші пункта айтылғандықтай мемлекеттік тілде жүргізіліп, сол мемлекеттік тілмен міне енді орыс тілінің қатар жүргізіп, басқа ұлт өкілдерін жаңағы мемлекеттік тілді білмейтін аудармашы арқылы қатыстыратын болсақ, міне мемлекеттік тілдің оқ бойы алдында тұрғанын біз қамтамасыз етеміз. Бұл жерде ешкімнің де құқы өзгерілмейді. Ал жарайды, жаңағыдай жағдай болып жатқанда бүгінгі күні өкінішке орай біз жаңа бірлі жарымда жаңағы қылмыстық істің арбитасында жүрген азаматтардың арызы бойынша жаңа қаулын шығарып тілді өзгертіп жатырмыз. Ал енді азаматтық іске келетін болсақ, азаматтық істе айтады, бұл жерде де бірінші, ең бірінші айтылатыны мемлекеттік тілде жүргізіледі. Ал енді тіл жүргізуге басқа тілге ауысу үшін ол жаңа талап берушінің арызы қай тілде беріліп отыр, соған байланысты сот қаулы шығарады да тілді өзгертеді. Міне сонымен өздеріңіз көріп отырғандай, бүгінгі күні сот саласындағы мемлекеттік тілдің қолданыс аясының кеңеюі, қаншалықты жаңағы оның деңгейін жоғары екендігі әрбір азаматқа байланысты. Мына жақта сотталушыға, мына жақта жаңағы арыз берушіге, соған қарамастан бүгінгі күні сот саласы мемлекеттік тілдің деңгейін көтеру барысында көптеген іс-шаралар атқарып жатыр. Міне, былтырғы жылы республикадағы жалпы қаралған істердің 10% мемлекеттік тілде болса, биылғы 6 айдың қорытындысы бойынша бұл көрсеткіш 17%-ға жетіп отыр. Бұлғаны қалай жетті дейтін болсақ, міне Қазақстан Республикасы жоғарғы сотының төрағасы Қазманұлы бас болып, былтыр судьялардың бүкіл қауымдастығы жиналып, осы мемлекеттік тілдің деңгейін арттыру мәселесінде үлкен жиын өтті. Былтырғы жылы өңірлерде құқық қорғау органдарының саласына, сосын атқарушы биліктің өкілдерін жинай отырып, 4 өңірде осы мәселені көтеріп, үлкен жиын өткіздік. Соның нәтижесінде міне осындай жетістік бар. Осындай бастаманың арқасында Ақмола облыстық соты да бүгінгі күні мемлекеттік тілдің деңгейін көтеру, оның беделін арттыру, қолданыс аясын кеңейту үшін көптеген іс-шаралар атқарып жатыр. Осыдан 3 жыл бұрын бар болғаны қаралған облыстағы істердің 1.3% ғана мемлекеттік тілде болатын болса, бүгінгі күні бұл көрсеткіш 7.4%-ке жетіп отыр. 3 жылдың ішінде 5 есеге артық көбейіп отыр. Бұл әрине қуанатын жағдай, бірақ бүгінгі күні жаңағы ертең ендігі жылы егемендігіміздің 30 жылдығын тойлайық деп отырғанымызды еске алсақ, кеше ғана атазаңымыздан бастау алды деп отырмыз жаңағы осы тіл туралы заңның барлығы. 25 жылдығын тойлағанымызды еске алсақ, бұған әрине қарнымыз ашады. Жылына 1%-дан көтеріп отырғанның өзінде де бүгінгі күні сот саласында қаралып жатқан істердің көрсеткіші 30%-ға жету керек еді. Бұл бір деңіз. Екіншіден, өздеріңіз жақсы білесіздер, тұңғыш президентіміз осы егемендік алғанға дейін тіл туралы заң шықты, жақсы білесіз, 97 жылы қабылданды бұл заң. Кейіннен біраз өзгерістер енгізілді. Соған қарамастан енгізілді. Бірақ осы тіл өз деңгейінде көтерілмей жатты. Бұған өкінішке орай көп жағдайларда біз мынау билікті кінәлаймыз. Билік кінәлі, неге бұл жасалмай жатыр деп. Биліктің де тіл мәселесіне келгенде, мемлекеттік тіл мәселесіне келгенде кетіп жатқан кемшін тұстары бар. Ал бірақ мен айтар едім, бұған бәріміз ел болып, жұрт болып бірігуіміз керек. Қазақтың жалпақ сөзімен айтқанда, бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығаруымыз керек. Сонда ғана біз мемлекеттік тілдің деңгейін өз жаңағы ата заңымыз айшықтап берген орнына шығарамыз.